Демалыс күндері Шымкентте қоғамдық көлік өртеніп кетті. Кешке таман Рысқұлов пен Байтұрсынов көшелерінің қиылысында келе жатқан автобустан өрт шыққан. Абырой болғанда жолаушылар дер кезінде сыртқа шығып үлгерді. Қатты жалынға оранған қоғамдық көлік түгелдей жанып кетті. Қазіргі таңда төтенше жағдайлар қызметкерлері тілсіз жаудың шығу себебі мен келтірілген материалдық шығын көлемін анықтап жатыр. Ал қала іргесіндегі Ақбұлақ ауылында қоғамдық көліктің қатысуымен жол апаты тіркелді. Талтүсте үлкен жолда жүйтіп келе жатқан жолаушылар автобусы мен москвич көлігі соғысып қалған. Қатты соғыдан екі көлікте жарамсыз күйге жетіпті. Авариялық құтқару құралдарының арқасында жарақат алған жүргізушіге көмек көрсетіліп, жедел жәрдеммен ауруханаға жеткізілді. Жол апатынан бас аяғы жеті адам зардап шегіп, олардың барлығы жергілікті емдеу мекемесіне жеткізілді.